Сәлем, достар! Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр ойына» бағдарлама жүргізушісі мен Рахматуллах Жанатхан. Достар, бүгін өздерің жақсы білетін асықтар ойын ойнаймыз. Бізге хабарласып, жеңімпаз атаныңдар. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Алдымен ойын шартын түсіндіріп кетейін. Экранға 7 түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған түсін таңдаған соң асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға бірден 5 пай беріледі. Тәйке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Ойыншы дұрыс жауап берсе, 4 пай еншілейді. Асық бүк түссе, жаңылтпашты қайталап, ойыншы 3 пайға ие бола алады. Шек түссе, мақал мәтелдің жалғасын табуы керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 пай түседі. Егер 10 пай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпай 0 болса, бірден 2 пайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Әр сұраққа ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ал жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Сыйлық ұтып алғыларың келсе, бізге хабарласыңдар. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар. Алло, сәлем. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Ханбибі. Ханбибі, танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? 7. Бәрекелді, көңіл күйің қалай? Жақсы. Бәрекелді, тамаша. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Yeah. Жақсы. Бізге қай өңірден хабарласып тұрсың? Қарағанды. Жарайсың. Біз бүгін сенімен асықтар ойын ойнаймыз. Егер дайын болсаң, бірден ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді. Сенің асықты еретін 3 мүмкіндігің бар. Сонымен қай асықты ересің? Күлгін. Жақсы. Күлгін түсті асығы ерілсін. Міне, күлгін түсті асығы ерілді. Сенің асығың алшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен қояттың да. Тұтқасыз табажай. Ұнатады көп абай. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Тұтқасыз табажай. Ұнатады көп абай. Сонымен, ханбибі, жауабың бар ма? Жоқ. Жақсы, олай болса, дұрыс жауабын бірге көрейік. Сонымен дұрыс жауабы ойнақ екен. Оймақ. Сонымен ханбибі, көңіл күйің түспесін, әлі сенің екінші мүмкіндігің бар. Сонымен енді асықтың қай түсін ересің? Ханбибі, байланыстасың ба? Иә, yeah, байланыстам. Жақсы. Қай асықты ересің? Сары. Жақсы. Сары түсті асығы ерілсін. Міне, сары түсті асығы ерілді. Сенің асығың тағы да алшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен қояттың да. Көкке шашып құйрығын. Келеді шауып жүйрігім, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Құлын. Уақыт кетті. Құлын. Сен құлын деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Бұл сенің соңғы нақты жауабың ғой? Иә. Yeah.
Жақсы, олай болса, уақыт тоқтатылсын, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Дұрыс жауап құлын екен, сен жұмбақты дұрыс шештің. Сенің қоржыныңа бірден 5 ұпай түсті. Енді асықтың қай түсін ересің? Қызыл. Жақсы, қызыл түсті асығы ерілсін. Міне, қызыл түсті асығы ерілді, сенің асығың шешек түсті. Яғни сен мақал мәтелді жалғастыруыңға жет. Мен оқимын, ал сен қояттың да. Білекті бірді жығады, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Білімді манды жығарды. Жақсы, тексерейік. Уақыт тоқтатылсын. Бәрекелді. Жарайсың, сен мақал мәтелді дұрыс жалғастырдың. Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Сондықтан бәріміз кітап оқып жүрейік. Сонымен, ханбибі, кімге сәлем жолдайсың? Апайыма. Жақсы, апайыңның есімі кім? Жанар. Жақсы, ханбибінің Жанар апайына сәлем жолдаймыз. Ханбибі, хабарласқаныңа көп-көп рахмет, сау бол. Келес кездескенше, ойынды соңына дейін көр, бәлкім сен жеңімпаз атанарсың. Достар, осындай көтеріңкі көңіл күймен ойынымызды әрі қарай жалғастырайық. Бізге хабарласыңдар, байланыс нөмірлері 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Алло, сәлем! Сәлем, досым, есімің кім? Таныс болайық. Сәлем, досым, сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Автозаттар. Қалай? Автозаттар. Автозаттар ма? Абдусаттар. Жақсы, Абдусаттар, танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? 6-да. Бәрекелді. Бізге қай өңірде хабарласып тұрсың? Алматы. Жарайсың. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Жақсы, олай болса, көп созбай ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді, сенің асықты еретін 3 мүмкіндігің бар. Сонымен қай асықты ересің? Сары. Жақсы, сары түсті асығы ересін. Міне, сары түсті асығы ерілді, сенің асығың бірден 10 түсті. Яғни сенің қоржыныңа бірден 2 ұпай түсті. Бәрекелді, жарайсың, жолың болды деген осы. Сонымен енді асықтың қай түсін ересің? Сұр. Жақсы, сұр түсті асығы ерілсін. Міне, сұр түсті асығы ерілді, сенің асығың алшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен құяттың да. Жарайды. Кесе, кесе, мұқалды. Жони-жони жықарды. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Сонымен, мен жұмбақты тағы да бірлет қайталайын, ал сен ойлана бер. Кесе-кесе мұқалды. Айтадан айтасын. Жони-жони жықарды. Айтадан айтасын. Сонымен, жақсы. Олай болса, мен тағы да бірлет қайталайын. Абдусаттар, сен теледидардың даусын ақырындатып қой. Сонда мені анық естейсің. Сонымен, мен жұмбақты тағы да бірлет оқиын, ал сен мұқияттың да. Кесе-кесе мұқалды, жони-жони жықарды. Сонымен, жауым бар ма? Әлде дұрыс жауым бірге көрейік пе? Қазір айтамын. Мен беске дейін санайын. Сонымен,
Бір, екі, үш, төрт, бес. Сонымен, Абдусаттар, сен жауабың? Шалғы, шалғы. Сен шалғы деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, тексерейік. Дұрыс жауабы, пышақ екен, біле жүр. Жақсы, көңіл күйің түспесін, әлі сенің мүмкіндігің бар. Сонымен, енді асықтың қай түсін ересің? Қоңыр. Жақсы, қоңыр түсті асыққа ерілсін. Міне, қоңыр түсті асыққа ерілді, сенің асығың тәйке түсті. Яғни, сен сұраққа жауап беруің қажет. Мен оқимын, ал сен қоятың да. Қолды болды. Тұрақты сөз тіркесінің мағынасын білесің бе? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Қолды болды деген қандай мағына білдіреді? Сонымен 15 деген мағына. Қалай дейсің? 15 деген мағына білдіреді. 15 деген мағынаны береді дейсің бе? Жоқ. Жақсы. Олай болса, дұрыс жауабын тексерейік. Қолды болды деген мағынасы ұрлады дегенді білдіреді. Сонымен, мен оны жақсы, айтайын деген. Көңіл күйің түспесін. Неге айтпадың? Жақсы. Келесі жолы мұқият бол. Келістік пе? Жарайды. Жақсы. Олай болса, сәлем жолдасаң болады. Сонымен кімге сәлем жолдайсың? Мен өзімнің апама, Күләш деген апама сәлем жолдаймын. Жақсы. Абдусаттардың Күләш есімді апасына сәлем жолдаймыз. Абдусаттар, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол. Бағдарламаның соңына дейін көр. Достар, енді сендер Балапан Лайф бағдарламасына көрейік те күлейік айдарына қызық видео жібере аласыңдар. Ол үшін телефонды көлденең ұстап 8-747-460-6731 WhatsApp нөміріне сапалы әрі қызық видеоларыңды жіберіңдер. Біз міндетті түрде эфирден көрсетеміз. Ал біз ойнымызды әрі қарай жалғастырамыз. Байланыс нөмірлері 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Алло, сәлем. Сәлем, сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Таныс болайық. Рамазан. Рамазан, танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? Рамазан, жасың нешеде? 11-де. Бәрекелді. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? 11-де. Жақсы. Жақсы. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Түркістан. Түркістаннан. Бәрекелді. Сонымен, Рамазан, екеуміз келісіп алайық. Сен теледардың даусын ақырындатып, мен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Келістік пе? Сонда бір-бірімізді анық естейміз. Сонымен дайынсың ба, Рамазан? Я. Жақсы, ойын шартымен танысың ғой? Я. Олай болса, ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді. Рамазан, сенің асықты еретін 3 мүмкіндігің бар. Сонымен қай асықты ересің? Жақсы. Қызыл түсті асығы ерілсін. Міне, қызыл түсті асығы ерілді. Сенің асығың бірден алшы түсті. Яғни, сен жұмбақты шешуің қажет. Мен оқимын, ал сен мұқияттың да. Сонымен, Рамазан, дайынсың ба? Иә. Жақсы, аяғы түйеге ұқсайды. Құс болса да ұшпайды.
Сен ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Сонымен бұл жұмбақтың жауабын білесің бе? Тие. Тие құс. Сен тие құс деп ойлайсың ба? Тие құс. Жақсы, олай болса тек серек. Бәрекелді, жарайсың, сен жұмбақты дұрыс шештің. Сенің қоржыныңа бірден 5 пай түсті. Сонымен енді асықтың қайтысын ересің. Рамазан, теледардың даусын ақырындатып қой. Жасыл түс. Сонымен, жақсы жасыл түсті асығы ересін. Міне, жасыл түсті асығы ерілді, сенің асығың тағы да алшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің қажет, мен оқимын ал сен қояттың да. Судан шығады, судан қорқады, сен ойлануға 15 секунд уақытың бар, уақыт кетті. Сонымен бұл жұмбақтың жауабы не болды екен? Судан шығады, судан қорқады. Сонымен, уақытың аяқталды, жауабың бар ма? Құрбақа. Сен құрбақа деп ойлайсың ба? Жақсы, мен саған көмектесейін, бұл тағамға қатысты зат. Сонымен, жауабың бар ма? Мен үшке дейін санаймын. Бір, екі, үш. Сонымен, жауабың бар ма? Жақсы, жауың жоқ болса, дұрыс жауын бірге көрейік. Дұрыс жауы 30 екен. Рамазан, біле жүр. Сонымен, жақсы енді асықтың қай түсін ересің. Рамазан, жақсы сары түсті асығы ересің. Міне, сары түсті асыға ерілді, сенің асығың бүк түсті. Яғни, сен жалпышты қайталауыңға жет, мен оқимын ал сен құяттың да. Шахматшы болсаң келе ғой, шоқанды қане жене ғой. Сонымен мен тағы да бір рет қайталайын, ал сен құяттың да. Шахматшы болсаң келе ғой, шоқанды қане жене ғой. Сонымен енді сенің кезегің. Рамазан, жалпышты қайталай аласың ба? Берді, келе ғой. Шоқанды. Жақсы, Рамазан, мен тағы да бір рет қайталайын, ал сен құяттың да. Шахматшы болсаң келе ғой, шоқанды қане жене ғой. Сонымен, Рамазан, жалпышты қайталай аласың ба? Шахмат болсаң келе ғой, шоқандық қане жене ғой, жене ғой. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, Рамазан. Біз сенің жауабыңды дұрыс деп қабылдадық. Сонымен, Рамазан, кімге сәлем жолдайсың? Рамазан, кімге сәлем жолдайсың? Ата-анама, әше інілеріме. Жақсы, Рамазанның ата-анасына, аға інілеріне сәлем жолдаймыз. Рамазан, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Бағдарламаның соңына дейін көр, бәлкім сен жеңімпаз атанарсың. Сау бол, келесі кездескенше. Достар, ойын шартын тағы бір мәрте түсіндіре кетейін. Экранға жеті түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған түсін таңдаған соң асығы ерледі. Егер асық алшы түсі жұмбақ жасырамын, дұрыс тапқан ойыншыға бірден 5 пай беріледі. Тәйке түсі түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Дұрыс жауап үшін ойыншы 4 пай еншілейді. Асық бүк түсі жалпашты қайталап ойыншы 3 пайға ие бола алады.
шектісе, мақал мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына бірден 2 ұпай түседі. Егер 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпай 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы әрине жеңімпаз атанады. Сонымен бізге хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, бізге хабарласқан келесі досымызды тікелей эфирге қосайық. Сонымен сәлем досым, есімін кім? Таныс болайық. Айша, танысқаныма қуаныштымын. Жасы нешеде? 11-де. Бәрекелді. Бізге қай өңірден хабарласып тұрсың? Қызылорда қаласынан. Жақсы, көңіл күйің қалай? Жақсы. Жақсы, бүгін біз сенімен бірге асықтар ойын ойнаймыз. Жақсы, дайын болсаң, көп созбай ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді. Сенің асықты еретін 3 мүмкіндігің бар. Сонымен қай асықты ересің? Қызыл. Жақсы. Қызыл түсті асыға ерілсін. Міне, қызыл түсті асыға ерілді. Сенің асығың бірден 10 ұпай түсті. Яғни сенің қоржыныңа бірден 2 ұпай түсті. Бәрекелді, жолың болды деген осы. Енді асықтың қай түсін ересің? Сонымен? Көк. Айша, жақсы, көк түсті асығы ерілсін. Міне, көк түсті асығы ерілді, сенің асығың тәйке түсті. Яғни сен сұраққа жауап беруін қажет. Мен оқимын, ал сен қояттың да. Мараттың бойы Саматтан ұзын. Бірақ Асқардан кіші. Кімнің бойы ұзын? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Асқардың бойы ұзын. Сонымен? Бұл сенің соңғы нақты жауабың ғой? Иә. Yeah. Сен Асқардың бойы ұзын деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, олай болса тексерейік. Уақыт тоқтатылсын. Бәрекелді, жарайсың. Дұрыс айтасың, Асқардың бойы ұзын екен. Бәрекелді, сенің қоржыныңа бірден 4 ұпай түсті. Енді асықтың қай түсін ересің? Қызғылт. Жақсы. Күлгін түсті асыға ерілсін. Міне, күлгін түсті асыға ерілді, сенің асығың бүк түсті. Яғни сен жалпашты қайталауың қажет. Сонымен мен оқимын, ал сен қояттың да. Сағат сыртылдады, сырға сыңғырлады. Мен тағы да бір рет қайталайын, ал сен қояттың да. Сағат сыртылдады, сырға сыңғырлады. Сонымен енді сенің кезегің. Айша, байланыстасың ба? Сағат сыртылдады, сырға сыңғырлады. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың, сен жалпашты мөдірме қайталадың. Сенің қоржыныңа бірден 3 ұпай түсті, жалпы сенің қоржыныңда 9 ұпай бар. Сонымен Айша, кімге сәлемі жолдайсың? Астанадағы Нұржігіт деген ініме. Жақсы, Айшаның Астана қаласындағы Ержігіт есімді інісіне сәлем жолдаймыз. Айша, хабарласқаныңа көп-көп рахмет, сау бол, келесі кездескенше бағдарламаны соңына дейін көр. Достар, ойынға қатысып, жеңімпаз атанғыларын келсе, тікелей эфирге хабарласыңдар. Байланыс нөмірлері 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72.
Достар, ал жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз барын еске саламын. Сонымен бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Алло, сәлем. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Айару. Айару, танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? Онда. Бәрекелді. Бізге қай өңірден хабарласып тұрсың? Алматы. Жақсы, көңілің қалай? Жақсы. Жақсы. Бүгін біз сенімен бірге асықтар ойын ойнаймыз. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Олай болса, көп созбай ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді. Сенің асықты еретін үш мүмкіндігің бар. Сонымен қай асықты ересің? Қызыл. Жақсы. Қызыл түсті асығы ерілсін. Міне, қызыл түсті асығы ерілді. Сенің асығың тәйке түсті. Яғни, сен сұраққа жауап беруің қажет. Мен оқимын, ал сен құяттың да. Көксерек әңгімесінің авторы кім? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Сонымен бұл сұрақтың жауабы не болды екен? Көксерек әңгімесінің авторы кім? Сонымен Айару, бұл сұрақтың жауабын білесің бе? Мұхтар Әуезов. Сен Мұхтар Әуезов деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, олай болса тексерейік. Бәрекелді. Жарайсың, сен дұрыс жауап бердің. Сенің қоржыныңда 4 ұпай. Енді асықтың қай түсіне ересің? Сұры. Сонымен жақсы, сұр түсті асығы ерілсін. Міне, сұр түсті асығы ерілді. Сенің асығың 10 ұпай түсті. Яғни сенің жинаған 4 ұпайың бірден екі еселенді. Жалпы сенің қоржыныңда 8 ұпай жолың болды деген осы. Сонымен енді асықтың қай түсін ересің? Сары. Жақсы, сары түсті асығы ерілсін. Міне, сары түсті асығы ерілді. Сенің асығың бүк түсті. Яғни сен жаңылпашты қайталауың қажет. Мен оқимын, ал сенің құяттың да. Тұржан бір іске кіріссе, Гүлжан, Құлжан бұл іске күлісті. Сонымен мен тағы да бір рет қайталайын, ал сен құяттың да. Тұржан бір іске кіріссе, Гүлжан, Құлжан бұл іске күлісті. Сонымен енді сенің кезегің. Сонымен мен саған тағы да бір рет қайталайын, ал сен құяттың да. Тұржан бір іске кіріссе, Гүлжан мен Құлжан бұл іске күлісті. Тұржан бір іске кіріссе, Гүлжан мен Құлжан, Гүлжан мен Ұлжан бұл іске күлісті. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді, жарайсың. Біз сенің жауабыңды дұрыс деп қабылдадық. Сенің қоржыныңа бірден 3 ұпай түсті. Сонымен Айару, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Кімге сәлем жолдайсың? Сыныптастарыма және отбасыма. Жақсы. Айарудың сыныптастарына және достарына сәлем жолдаймыз. Айару, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол. Келесі кездескенше бағдарламаны соңына дейін көр. Әне-міне, достар, әне-міне дегенше жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы көп ұпай жинады екен. Бірге көрейік. Міне, экранға берілді. Сонымен бүгінгі өздерің көріп тұрғандай, бүгінгі ойынның жеңімпазы Айару. Бәрекелді, Айару. Сен кім тапқыр бағдарламасының жеңімпазысың. Құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Осымен бүгін бағдарламамыз аяқталды. Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар.
Балақай, орындықта отыра білесің бе? Орындықта қисайып отыруға, бүгілуге, аяқтарында айқастырып ойнауға болмайды. Алдымен толық отырып, арқаны тіктейміз. Үстелмен ара қашықтық сақтап, білегімізді ғана қоямыз.